6 сайланған парламенттің 4-ші сессиясы өз жұмысын бастады. Естеріңізге сала кетейік, сессияны 1-ші қыркүйекте қос палатының бірлескен отырысында елбасы Нұрсұлтан Назарбаев ашқан болатын. Бүгін парламент мәжілісі алғашқы жалпы отырысын өткізді. Депутаттар талқылауына бірден 20-ға жуық заң жобасы ұсынылды. Қазір әріптесім Қарлығаш Қайтпекова мәжілістен тікелей байланысқа шығып, отырыстың қалай өтіп жатқандығын баяндап береді. Қарлығаш, депутаттар қарауына түскен заңдардың барлығы да маңызды екен ол анық қой. Десе де қайсы қызу маңызды талқыланып жатыр? Я Жанар, бәрін ретімен атап өтейін, мәжіліс депутаттарының қатарына Дархан Мыңбай қосылды. Ал Ақылбек Ихсанов орталық сайлау комиссиясының мүшесі қызметіне тағайындалды. Бұл алғашқы пленарлық отырыс, депутаттар мемлекет басшысы белгілеп берген 7 заңнамалық бағытты басымды қалат. Басты назарда халықтың әл-ауқатын көтеруге арналған заң жобалары болады. Мәселен, 2019-2021 жылдарға арналған республикалық бюджет туралы заң жобасы да бар. Оған ілеспе заң жобасы ретінде осындай 3 жылға арналған кепілдендірілген трансфер туралы заң жобасы бойынша қорытынды әзірленеді. Сонымен қатар денсаулық саласына қатысты заңдарға өзгертулер мен толықтырулар енгізіледі. Тәжікстан, Қырғызстан, Қазақстан мен исмаилиттер арасында Орталық Азия университетін құру жөніндегі шартты бекіту де бар. Және Өзбекстан мен еліміз арасында энергетика саласында ынтымақтастықты арттыру мәселесі қаралады. Отырыста бірнеше елмен заңсыз көші-қонды реттеу бойынша да келісімді ратификациялау бойынша қаулы қабылданады. Жанар, осы заң жобаларының барлығы депутаттар өз жұмыстарына алды. Әзірге мендегі ақпарат осы, алдағы жаңалықтар топтамасында толыққанды көрермендерге ақпарат беретін боламыз. Жанар. Қарлығаш, ақпаратыңызға рахмет. Естеріңізге сала кетейін, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Қарлығаш Қайтпекова болатын.